Бас бостандығынан айырылғандардың дені Шығыс Қазақстан облысының азаматтары. Алматы облысы мен Қарағандыда осы үштіктің қатарына кіреді. Соңғы екі жылдың ішінде жаппай қашу мен төтенше жағдайлардың фактілері тіркелмеген көрінеді. Видео дегенмен былтырдың өзінде темір тор күзеттен жалтармақ болған төрт қылмыскердің әрекетіне дер кезінде тұсау салынған. В любом случае это, скажем, наша вина. Не дегенмен бұл біздің кінәмізде бар. Қылмыскер қаншалықты қу болғанмен бейне бақылау дабыл белгісі бар. Қылмыскерлердің қулығында жоққа шығармаймыз. Олардың 94% қауіпті деп саналады. Жазасын ұзақ жылдар өтейтіндерге жоғалтатын ештеңе жоқ. Бос уақыттары көп. Күзеттің қай уақытта ауысатынымен колонияның осал жерін тауып алады. 1 тамыздың көрсеткіші бойынша бас бостандығынан айыру орындарында 42900 сотталушы отыр. 7000-ға жуығы тергеу қамауында. Абақтыда отырған қылмыскердің бір күндік шығына 1638 теңгені құрайды. Ал тергеу қамауындағы күдіктіге 2589 теңге кетеді. Осы уақытқа дейін жазасын өтеушілердің туған туыстары абақтыға 2500 литр спирттік ішімдік пен 24 келі есірткі өткізбек болған. 2400 дана ұялы телефон тәркіленді. Осы фактілерге байланысты 38 қылмыстық іс қозғалды. 447 азамат әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Сондай ақ халықаралық стандартқа сәйкес етіп сақтық шаралары үшін жазасын өтеу мекемелерінің бір қатарында күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілген. Қайта соғылатын абақтылар мен тергеу изоляторлары қала сыртынан бой көтермек. Фариза Шәмші, Бауыржан Қажықанов, Алматы телеарнасы, Астанадан.